Басқа ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Алматы облысында туристер мінген автобус аударылып 25 адам зардап шекті. Көлік теген ауданында аласа асуының маңындағы бұрлыс кезінде жолдың шетіне шығып кеткен. Түрлі жарақат алған 5 адам сол ауданының ауруханасына жеткізілді. Тағы 16 адам Жалаңаш дәрігерлік амбулаториясына, 4 адам Шелек аудандық ауруханасына жатқызылды. Зардап шеккендердің жағдайы қанағаттанарлық, ал 4 адам орташа ауыр жарақат алған. Қаза тапқандар жоқ, жол апатының себебі анықталып жатыр. Атырау облысының Махамбет және Индер аудандары тұсында жайықтағы су деңгейі төмендеді. Бірақ Атырау қаласының өзінде 2 сантиметрге көтеріліп, 5 метр 97 сантиметрге жетті. Бұл судың Каспиге қарай лықсығанын, қауіпазда болса сейле бастағанын байқатады. Төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әрінов жағалауды нығайту жұмыстарын жалғастыруды және суды күні-түні бақылап отыруды тапсырды. Жалпы өңірде құтқарушылар тобы сәуір айынан бері жүр. Қосымша күш Қызылорда, Түркістан, Алматы, Ақтөбе, Маңғыстау облыстарынан, Шымкент қаласынан келген. Құтқарушылар мен бірге әскери бөлім сарбаздары да тынымсыз еңбек етіп жүр. Ұлытау облысында 12 мемлекеттік сатып алудың күші жойылды. Конкурс жариялаған жергілікті атқарушы органдар 3,7 миллиард теңгеге өрескел қателіктер жіберген. Тексеру жүргізген прокурорлар осындай фактілерді анықтады. Көбіне тапсырыс берушілер қызмет бағасын негізсіз көтеріп, сараптамалар мен жобалық сметалық құжаттары жасауда заңсыз әрекеттерге барған. Жезқазған қаласының экономика және қаржы бөлімі 1,9 миллиард теңгеге автомобиль жолдарын күтіп ұстауға мемлекеттік сатып алу жариялаған. Бұл ретте тапсырыс беруші конкурстық құжаттамада заңда көзделмеген біліктілік талаптарын негізсіз қойған. Облыстық психикалық денсаулық орталығын науқастарды тамақтандыру қызметін сатып алу кезінде қаржыны 17,2 миллион теңгеге негізсіз жоғарылатқан. Заңсыз мемлекеттік сатып алулар жойылып, 9 лауазымды тұлға тәртіптік, 17-сі әкімшілік жауаптылыққа тартылды. Жамбыл облысында аса ірі көлемдегі есірткімен ұсталған азамат 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Полиция қызметкерлері оның көлігінен 23 келден астам марихуананы тапқан болатын. Алқабилердің қатысуымен өткен сот отырысында айыпталушының кінәсі толық дәлелденді. Бас көлік прокуратурасы есірткі заттарын таратқандарға елде жаза қатаң екен еске салады. Қылмыс жасағандарға қатысты мүлікті тәркілеу мен 10 жылдан 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза қарастырылған. Павлодарда атты полиция саяжай аумақтарын күзететін болды. Салт аттылар 2 ауысымда жұмыс істейді. Негізгі міндет қоғамдық тәртіпті қадағалау және судағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Алғашқы рейдке полицейлермен бірге төтенше жағдайлар қызметкерлерінің де мамандары қатысты. Облыс орталығында 20-дан астам бағбаншылық шаруашылығы бар. Салт атты полицейлер көлік бара алмайтын аумақтарды бақылауға алған. Кавалерия взвод 20 шақты атты жылқыны құрайды. Және оның құрамында 10 шақты біздің полиция батальон қызметкерлері шабандоздары бар. Сол аттармен, жылқылармен көктем және жазғы күндері құқықбұзушылықтарды алдын алу бойынша жұмыстарды және де есірткіні салатын адамдарды ұстау бойынша жұмысты жасайды. Саяжайларды аралау барысында 100-ге тарта жеке үйді тексеріп шықты. Тәртіп сақшыларының айтуынша, маскүнемдер, тұрғылықты жері жоқ адамдар мен нашақорлар иесі саяжайларға үйір. Сондықтан бақылауды күшейту маңызды. Қылмыстың алдын алуда атты полицияның көмегі көп екен. Біздің атты жасақпен көптеген қылмыстар ашылады. Яғни біз автокөлікпен кейде құқық бұзған азаматтарды, қылмыскерлерді жете алмаған жағдайда олар жаңа үйлерінің арасымен қашқан кезде біз аттармен қуып жетіп, ұстап, жауапкершілікке тартамыз. Саяжай маусымы басталған қысқа мерзімде 12 қылмыс тіркеліпті. 8 қылмыс ізі суымай ашылды. Атты патрульмен қатар төтенше жағдайлар қызметі де рейдке шықты. Рейдтің басты мақсаты осы құқық бұзушылықтардың алдын алу, өрт жағдайлардың алдын алу. Егерде қазіргі ауа райға байланысты от жағу орын алып жатса, онда біздің инспекторлар арнайы хаттама толтырады кінәлі тұлғаларға қатысты. Соңғы жылдары саяжай аумақтарында қауіпсіздік шаралары күшейді. Құқық бұзушылық барлық жерде бар, күзет керек дейді бағбандар. У нас, по крайней мере, на даче ничего не сказал.
только пока сезон-то только начинается, еще воровать-то нечего. В каждом садоводстве воруют. Так что охрана нужна, конечно. Өткен жылы полицияның атты жасағымен 20-ға жуық қылмыс ашылды. Бұдан бөлек қоғамдық тәртіпті бұзумен, рұқсат етілмеген жерде шомылу сияқты деректерге байланысты 40 шақты әкімшілік хаттама толтырылыпты. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, Марат Егілеков, 24 кезет, Павлодар. Еліміздің астықты аймақтарында егіс алқабының 40%-на егін егілді. Ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров Ақмола, Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстарын аралап, диқандармен кездесті. Бұл өңірлер жалпы астық түсімінің 70%-ын өндіреді. Бүгінде шаруаларға 241 мың тоннадан астам дизель отыны жеңілдетілген бағамен жеткізілген. Алайда бірқатар өңірге тасымалдау ісі баяу орындалып отыр. Министр облыс әкімдіктеріне жанар-жағар майды кестеге сай тезірек жөнелтуді тапсырды. Сондай-ақ ол ауыл шаруашылығын дамытуға мемлекет тарапынан жасалып жатқан жаңа мүмкіндіктер жайында айтып берді. Бұл тыңайтқыштарды, тұқымдарды, техникаларды субсидиялау, инвестициялық жобаларды қаржыландыру және өзге де қолдау шаралары. Маңғыстау облысында мерзімді әскери қызмет атқарған 8 сарбаз білім грантын иеленді. Отан алдындағы борышын Каспийдің жағасында өтеген жастар әр өңірдің тумасы. Арасында жергілікті азаматта бар. Енді олар өзі таңдаған жоғарғы оқу орнына тегін түсе алады. Әскери бөлім басшылығы үміткерлерді іріктеу кезінде сарбаздардың жауынгерлік даярлығы тәртібі мен психологиялық жағдайын ескерген. Айта кетсек, былтыр өңірде дәл осындай білім грантына 3 жауынгер лайық деп танылды. Мерзімді әскери қызмет өткеріп жүргенде осындай бағдарлама бар екенімізге офицер мырзалар мен әскери қызметшілер айтқан болатын. Ол бізге одан сайын алға қарай құлшынуға қадам болды. Сондықтан да біз әскери қызмет барысында өзімізді максималды түрде көрсетіп, осындай жеңілдікке ие болып отырмыз. Мемлекет волонтерлік бастамаларды жүзеге асыруға 70 миллион теңгеден астам қаражат бөледі. Бұл туралы Мәдениет және ақпарат министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Еліміздің барлық өмірінде біргеміз жалпыұлттық жобасы аясында волонтерлік бастамаларды жүзеге асыратын шағын гранттар конкурсына өтінімдерді қабылдау жалғасып жатыр. Конкурсқа құжаттарды біргеміз жобаларын жүзеге асыратын 8 үкіметтік емес ұйым қабылдауда. Мемлекеттік гранттарды отандық еріктілер, сондай-ақ бастамашыл топтар мен үкіметтік емес ұйымдар ала алады. Биылғы конкурста әрқайсысы 300 мың теңгені құрайтын 240 шағын грант беріледі. Өтінімдерді қабылдау 31 мамырға дейін ұзартылды. Нәтижесі 18 маусым күні жарияланады. Шымкентте таза Қазақстан акциясы аясында 8 жерде тазалық жүріп жатыр. Экологиялық науқанға қатысушылар саябақтар мен аулаларды қоқыстан тазартып, коммуналдық сала қызметкерлеріне қолғап жасады. Жастар мен қариялар жағы өзара сабақтасты орнатып, сенбілікке бір кісідей жұмылды. Тақырыпты аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан тарқатады. Республикалық акцияның кезек тапталығы Абай ауданы аумағында басталды. Белсенді топ агропром гүлзарын қалпына келтіруге жұмылып, ағаш түптерін әктеді. Артық бұтақтарды қырқып, шөп орды. Ұрпақ сабақтастығымен жарасым тапқан тазалық ісіне 100-ден аса адам белсене қатысты. Біздің кезімізде еңбекпенен білім қатар жүретін. Қазір көбісінде жастар жүр. Мына жер таза болып тұрса, барлық нәрсе адамның көңіл күйіне көтеріңкі болады. Ұйымдастырушылар жағы қажетті құрал сайманмен қамтуды үйлестірді. Күрек тұрмадан бастап ауыл шаруашылық техникаларын жұмысын жүйеледі. Осылайша әп сәтте еңбек өнімділігі артты. Әр аумақта бізде арнайы бекітілген бригадалар бар. Сол бригадалардың құрамына сол аумақтағы гүлзар болады, мысалы аяқ жолдар болады, барлығын, мысалы лоток жүйелері болады. Соның бәрін сол аумаққа кіретін нәрсенің бәрін тазалап келе жатырмыз. Экологиялық науқан Әл-Фараби ауданы аумағындағы 3 бірдей көпқабатты тұрғын үй секторында жалғасты. Тазалыққа тұрғындардан бастап ақсақалдар алқасының өкілдері мен еріктілер жұмылды. 13 техниканың көмегімен 2,5 шақырым болатын ирригациялық жүйе тазартылды. Жұмысымыз қазір жеңілдеп қалды. Волонтерлер, Шымкент қаласының адамдары бәрі көмектесіп жатыр. Тазалық мәдениеті сәл-сәл болса да плюске жүріп жатыр. Жақсы адамдар үйреніп жатыр. Республикалық таза Қазақстан акциясы бүгін кешкі 17:00-ге дейін жалғасатын болады. Эко белсенділер түстен кейін Астана аллеясы мен Бадам өзені аумағында тазалық жүргізеді. Одан әрі Қасірет мемориалы мен орталық саябақты көгалдандыруға үлес қоспақ. Нұрсұлтан Мұхамеджан, 24 кезет, Шымкент. Шетелде қазақ тіліне қызығушылық танытып, үйретушілер қатар жыл сайын артып келеді. Солардың бірі америкалық бойжеткен
Кэмерон Фар. Оның қазақ тілін үйреніп жүргеніне 5 жылдай болыпты. Жақсы меңгеріп алған соң америкалық балаларды оқытуға ниетті. Тіпті бойжеткен өзінің аты жөнін Айбала Құдайберген қыз деп қазақшалап алған. Әлеуметтік желіде тіл үйрену тәсілдерін үйретеді және қаралымы да жоғары. Полиглот қыздың қазақ тіліне деген қызығушылығымен алдағы жоспарын әріптесіміз Айжан Сыдықова біліп қайтты. Бала күннен тіл үйренуге құштар Айбала қазір немісше, испанша, французша, арабша, сонымен қатар жапон, қытай, корей тілдерін біледі. Ал оның қазақ тіліне деген қызығушылығын Қазақстан жайлы кітап оятқан. Осылайша ол ғаламтор арқылы қазақ даласының мәдениетімен танысып, қазақша әндер тыңдауды да әдетке айналдыра бастаған. Мен онлайнмын, қазақша үйрете аламын. Қазақтар бала, және американдық балалар. Мен қазақша үйретемін керек. Мен қазір Америкада Атланта штаты, бірақ бізге қазір Вашингтон ДС-де. Иншалла бір күні мен Қазақстанда бару аламын. Жаркент, Астана, Қызылорда, Шымкент, Түркістан, Сарыағаш, Ақтау, Ақтөбе. Бәрі барғым келеді. Бірақ Шымкент, Алматы, Астана үш бірінші. Бойжеткен қазақ тіліне ден қойғалы Айбала деген есімді таңдап, әлеуметтік желілерде өзін Айбала Құдайберген қызы деп таныстыратын болған. Бұл есімді мағынасы жағынан атыма жақын болғандықтан ұнатып алдым, дейді полиглот қыз. Бірақ Кэмерон отбасында ата-анасы да, бауыры да қазақша білмейтінін айтады. Олар қазақша сөйлемейді, ол ағылшынша, испанша және онайдыша сөйледі. Менің Инстаграмда көп қазақтар достар бар. Олар Қазақстанда тұрады. Мен 20 тілде білемін, мен 20 тілде сөйлемін, бірақ қазақша менің бірінші. Айбала өзі білетін көптеген тілдердің арасында қазақ тілі мен мәдениетіне айрықша ден қойып зерттеп жүргенін үнемі мақтаныш тұтады. Бойжеткен қазақтың қазыналы құндылықтарын, ұлттық мұраларын, әдет-ғұрпы мен салт-дәстүрін және дархан даланың әсем табиғатын көзбен көретін сәтті асыға күтіп жүргенін айтады. Айжан Сыдықова, 24 KZ, Америка Құрама Штаттарынан. Енді Болливуд жұлдыздары қара жорғаға билей алады. Құрылғанына 30 жыл толып отырған астанадағы үнді мәдениеті орталығында осындай тың дүние пайда болған. Қазақстандағы Үндістан елшілігі жанынан ашылып, ширек ғасырдан астам жұмыс істеп тұрған орталықта қызықтарды тілшіміз Ердана Ержанұлы біліп қайтты. Сюжетке зер Бұл Свами Вивекананда-тындағы үнді мәдениет орталығының беймұғалімі Видягаури Химантаткар. Қазақтың қара жорғасына үндіше мың бұралып билеп жүр. Әннің әуезімен ырғағына қызыққан хореограф өз ұлтының классикалық бейіне қазақша би қимылдарын қосқан. Бірде қара жорған ерттеп мінсе, енді бірде көкмайсаға отыра қалып гүл төреді. Мың бояулы үнді мәдениетінен де сыр шертетін әрекеттерді байқауға болады. Мұндай ерекше қадамға қазақтың қазыналы төлінері мен халықтың ыстық ықыласы себеп болған дейді. Өнерде экспериментке барған кезде үлкен ізденіс жасауға жет. Мысалы, қара жорғаны зерттегенде, жергілікті халық осы биді қалай жақсы көретінін, ән сөзінің мағынасын, қимылдың тарихын сұрастырдым. Биге қатысты көптеген видеолар көрдім. Қазақ бишілерінен біраз дүние үйрендім. Қимыл әрекетте ұқсас жерлерді табуға тырыстым. Сосын өз мәдениетіммен байланыстырып, бір айдың ішінде үндіше қара жорға дүниеге келді. Жай ғана үнді биі бір қарағанда қиын болып көрінуі мүмкін. Бірақ сахна иесінің төл мәдениетімен өрнектелсе, көпшіліктің жүрегіне жол табатынына сенімдімін. Бұл Видягаури репертуарындағы жалғыз қазақ би емес. Жақында шәкіртімен бірге шашу биіне үндіше интерпретация жасаған. 1934 жылы Қыз Жібек операсында алғаш орындалған биді үнді қимылдарымен тамашалау, үйлесімімен үндесуін қызықтау көрермен болып тұрған бізді де таң қалдырды. Үнді мәдениет орталығында бізді аң-таң еткен жалғыз бұл емес. Бұл жақтың йога сабақтарында 73 жастағы Мушрида Ғариф қызынан асатын адам жоқ көрінеді. Осында 6 жылдан бері дене шынықтырып жүрген әжей акробатикалық қимылдармен жастарды да екі орап кететініне көзіміз жетті.
Денім сау болсын деген ой осы жерде йогамен айналысуға мотивация берет. Таңертең алтыда оянып, керіліп, созылып жаттығу жасаймын, шпагатқа отырамын, бассейнге де барам. Тізелерім, буын-буыным еш сырқырап ауырған емес, қан айналымымда жақсарды. Спортсыз өмір сүре алмайтын сияқтымын. Күніне 3-5 сағат айналысамын. Жастарда уақыт тауып, салауатты өмір салтын ұстанып жүрсе дейм. Үндістан елшілігі жанынан ашылған осы орталықта Мушкида жеймен бірге өзге де елорда тұрғындары салауатты өмір салтын сергеткен. Айына 2000 теңге тұратын йогамен бейсабақтарының барын естігенде сен алмай абдырап қалдық. Орталық директорының айтуынша алда Үндістан әншілерінің концерттерімен бірге халықаралық йога күніне орай ұйымдастырылатын шаралар өтпек. Құрылғанына 30 жыл толған орталық екі ел арасындағы мәдени көпір қызметін ары қарай да атқара береді. Ердана Ержанұлы, Наурызбай Құрманғазы, Ғалымжан Абдулахат, 24 кезет үшін. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.